Бәріне сәлем, есім Ақерке. Бүгінгі сабақта біз қалай 2026 жылы өзің қалаған жетістікке оңай жетуге болады деген тақырыпты талдайтын боламыз. Мұны түсіріп жатқан себебім, мен осы 2025 жылы өте көп мақсаттарыма жеттім. Яғни өзіме машина алдым, өзіме комфорт класстан үй алдым, және папама машина алып бердім, және оларды шетелге шығардым деген сияқты. Осыларды жасап жатқан кезде өте көп адам менен сұрап кетті: сен қалай ақша жинайсың, қалай табасың және қалай жинайсың? Бұларды бір жылда тез орындауға не көмектесті деген сияқты. Сол кезде мен бұл тақырыптарға сұраныс өте жоғары екендігін түсіндім. Сол үшін де мен бүгін осыны айтқым келеді. Жалпы мен инфобизнесте жүргеніме 5 жыл болды. Бірақ та мен 4 жыл бойы жасай алмаған нәрсені 1 жылдың ішінде жасап шықтым. Және бұл жақта мен ойлаймын, бұл жақта бізге көмектесетін нәрсе ол мышление ең бірінші кезекте. Міне мышление дегеніміз не? Мысалы үшін мен сіздерге бүгін өте қарапайым тілде түсіндіремін, мынандай бір қиындатып, ондай вообще айтпаймыз, өте жеңіл тақырып болады. Мысалы біз бір жетістікке жету үшін бізге 20% ғана инструмент керек, яғни таргеттолог болсаң таргетті білу деген сияқты ше. Ал 80% жағдайда бұл мышление. Потому что мысалы үшін қарайтын болсақ, мен де дәл сол инструментті білуім мүмкін, и тағы да бір адам білуі мүмкін. Но почему-то мен сол арқылы 5 миллион теңге ғана табамын, ал бір адам 20-30 миллион теңге табады. Бір адам тура осы инструментті біледі, бірақ 300 мың теңге табады деген сияқты. Яғни біздің разница бұл жақта инструментте емес, мышленияде болып тұр. Бұны қалай оңай түсінеміз? Мен қазір сіздерге айтамын. Жалпы бүгінгі сабақта біз мышление дегеніміз не, маған жетістікке жетуге әсер еткен түсініктер, және фокус дегеніміз не, фокусты қалай өзімізде ұстаймыз, және практика, және де накопленный эффект деген бұл қалай жұмыс істейді. Одан бөлек ақшаны жинау, қалай біз өзіміз жеткіміз келетін мақсатқа ақша табуға болады және жинауға болады деген тақырыпты талдайтын боламыз. Ендеше кеттік. Біз жалпы айтып жатырмыз, мышление деп. Енді біз психологияда мысалы установка, мышление деген сөздерді біздің миымыз түсінбейді да, и ол үшін біз арнайы қиналып бір психологқа баруымыз керек деп андай ойлап қалады да, и сол үшін де адамдар қиындатады. Ал негізінде мышление дегеніміз бұл қарапайым тілмен айтқанда бір түсінікке келу, бір түсінікті түсіну. Яғни былай болады, біздің миымызды қарайтын болсақ, бұл 98% түп санадан, тек 2% ғана санадан тұрады. Яғни түп сана дегеніміз, біз оны басқара алмаймыз, бірақ біздің бүткіл өмірімізді ол басқарады. Мына әлемдегі түгел ақпараттың барлығы біздің түп санада сақталған. Ал сана деген бұл 2%. Біз мысалы саналы түрде түсінуіміз мүмкін, что ақша оңай келеді, ақша көп деген, бірақ та түп санада ол информация жоқ болғандықтан бізді ол түсінік мүлдем басқармайды. Сол үшін де бізге жаңағы түп сана мен сананы бүйтіп бір орынға келтіру керек. Сол екеуі яғни бір сәйкеске түскен кезде, бір-біріне кіріккен кезде, біз түсінікке келеміз. Осы түсінікке келу этапын біз мышление деп атаймыз. Және бұған байланысты мен қазір тоже практика беремін, қалай жасауға болатынын. Бірақ ең бірінші түсініп алуымыз керек нәрсе, бұл мышление деген тек қана қарапайым тілмен айтқанда бір түсінікті түсіну. Мысалы үшін тек қана таргетпен айналысып та, ешқандай кәсіп жасамай-ақ та, айына 3 миллион теңгесін табуға болады деген бұл түсінік. Бұл түсінікке келу үшін біз мүмкін бір адамды көруіміз мүмкін, немесе біз бір кішкентай болсын осы бойынша бір табыстың дәмін татып көруіміз керек ше. Яғни біз осындай нәрсені көре беру арқылы біз түсінікті өзімізде қалыптастырамыз. Сол үшін де мен өте көп адамдармен араласамын, инструмент үйренгеннен қарағанда. Себебі сол адамдармен араласқан кезде сенің түп санаң ашылып бастайды. Оказывается, осындай болады екен ғой деп ойлап қаласың ғой. Ё-моё деп ойлап қаласың, вот бұл инсайт деп айтылады да, и сол нәрсені түсіне берген сайын сенің миыңда, түп санаңда түсінік қалыптасады. Соның арқасында біздің табыс табуымыз өте жеңіл болады. Мен осы түсініктерді қалыптастыру үшін, мышлениені жоғары деңгейге шығару үшін қолданатын практика ол өзінен жоғары адамдардың ортасына үнемі тартылу. Ол үшін сен мүмкін ақша беруің керек болатын шығар, немесе бір тренингке бару керек болатын шығар, немесе мүмкін ол адамға бір қызмет тегін жасап беру керек болатын шығар. Мен қалай екенін білмеймін, но менің мақсатым главный ана үлкен адамдардың жанына барып алу. И барып алсаң, все, сенде рост басталады. Сол үшін де көріп отырған әрбір адамға мен ұсынатын едім. Сондай үлкен адамдардың жанына қалай шықсам болады? Мүмкін оған тегін бір істеп берейін, немесе осы жаққа барайын, бүйтейін, істейін деген сияқты неше түрлі амалын жасап тастау керек. Бұл сіздің өсуіңізге көмектесетін ең маңызды фактор болып табылады. Одан бөлек біз түсінік қалыптастыру үшін мен өзім жасайтын әрекет бар. Мен күнде 10 000 шаг таңғысын жаяу жүремін. 10 000 шаг жүрген кезде сенің миың, түп санаң
мүлдем басқаша ойланып бастайды. Оның эффектісін мен қазір ойбай бұл мынандай деп айтсам да сіздер түсінбейсіздер ше. Просто бір апта үзбей 10.000 шақтан жүріңізші, и эффектісін сіз өзіңіз көресіз. Сам себе психолог боласыз. Сізге осы 10.000 шақтан кейін ешқандай да психолог керек емес. Мен қазір өзім чисто солай тренировка жасаймын. И мен бір нәрсеге қорқып тұратын болсам, кеттім шаг жүріп кетемін. Бір нәрсе жасай алмай тұрсам, кеттім шаг жүріп кетемін. Шаг жүрген кезде менің түп санам өзіндегі бұрындағы сақталған ақпараттарды есіне түсіріп, есіне алып, сондай бір связкамен күшті жұмыс істеп кетеді да, и сенің миың басқаша жұмыс істеп бастайды. Осы кезде біз түсінікке оңай келе аламыз. Элементар айтқан кезде мен не только кәсіп жасау, и менде отношение тоже хромает болған. 21 жасқа дейін менде мүлдем отношение болған жоқ. Мен просто 10.000 шақ жүру арқылы өзім миымдағы блоктарды тауып, и оларды ауыстыру арқылы өзімнің жігітімді тауып солай отношение құрдым деген сияқты менің осындай кейсім бар. Яғни 10.000 шақ жүру не только кәсіпке, и сіздің өміріңіздің барлық сферасына бұл әсерін тигізеді. Ал жаңағы установка деген болады, біз 10.000 шақ жүрген кезде тоже өзіміздің миымыздағы установканы тауып аламыз. Установка деген қиын болуы мүмкін. Просто бұл мидағы дұрыс емес түсінікті дұрыс түсінікке ауыстыру деген сөз ғой. Вот сол үшін де еш нәрсені қиындатып қажет емес. Мен бұның бәрін не үшін айтып жатырмын? Себебі жетістік дегенде мен сіздерге ойлап қалған шығарсыз, осындай инструмент береді деп, но жетістіктің основасы, фундаменті осы жақтан басталады. Сол үшін біз бәрін осы жерден бастауымыз керек. Одан кейінгі маған көмектескен нәрсе фокусты тек қана өзімізде ұстау деген. Яғни фокус дегенде біз көбіне нәтижені ойлап кетеміз. Бір нәрсе бастап жатырмыз ба, кішкентай болсын ақша салып қойдық па, мен ертең ақша таба аламын ба, ертең не болады, кредит төлей аламын ба, команда ақшасын бере аламын ба, немесе осындай істей аламын ба деген сияқты қатты уайымдап нәтижеге біз салынып кетеміз да, бірақ нәтиже ол біздің зонамызға кірмейді, ол Алланың зонасындағы нәрсе. Біздің нәрсеміз ол тек қана әрекет жасау. Әрекет жасау дегенде ол қалай, мысалы қарапайым тілмен түсіндіріп айтайын. Мысалы үшін сіз таргет жүргізесіз делік, немесе продюсер делік. Сізге дәл қазір не істеп жатырсыз? Клиент табу керек па? Чисто клиент табу ғана фокус қойыңыз. Оны тапсам мен потом оған нәтиже бере алмай қаламын, сосын ол маған айғайлайды, мен чувствованиеға кіремін, ұрыссамыз, конфликт болады, ақшам возврат жаса дейді деп, ана аяқта бір нәтижені вообще ойлап кетпеу керек. Дәл қазір не істеп жатсыз? Таргет жасап жатсыз ба? Тек соған фокус қоясыз. Немесе текст жазып жатсыз ба? Тек қана соны қалай мен күштеп жасай аламын, чтобы маған клиенттер келетіндей. Немесе баннер жасап жатсыз ба? Қалай мен басқаларды өзіме әкелетіндей мына баннер күштеп жасай аламын деген сияқты. Просто дәл қазіргі моменттегі әрекетіңізді өте күшті қалай істесем болады деп қана ойлану керек. Ал анау арт жағындағы потом айдың соңында біздің болатын нәтиже ол сіздің қазіргі зонаңызға кірмей кетсе, соны ойлап кететін болсаңыз, сіздің фокусыңыз уже басқа жаққа кетіп қалады. Одан кейін басқа адамдарға тоже вообще мән беріп қажет емес, потому что ол жақта біз білмейміз, ол біреудің сіз өзіңіздің бірінші шагты басқаның 1000-шы шагымен салыстырып жатуыңыз мүмкін да. Бұдан бөлек тағы бір фактор бар да, жылтырағанның бәрі алтын емес деген. Особенно инфобизнесте мен өзім білемін, қаншама көріп жүрмін, ойбай мен қырып жойып жатырмын, мен осындай бүйттім сөйттім деп сөйтіп жасаған адамдардың өзі по факту қарасаңыз соның бәрін либо рассрочкаға алып жатқан, немесе даже шетелге шығып жатса рассрочка обналичка істеп солай шығып жатқан, немесе машина алса кредитке алып, квартира алса ипотека алып, соны как будто бір наличный алып, сондай бір успехқа жатқан сияқты басқаша жеткізеді. И оны енді мен сізге нақты осы адам деп айта алмаймын, бірақ та сіз сол кәсіптердің ішіне кухнясына кіретін болсаңыз, өте көп нәрсені көресіз. И мен осындай нәрсені өте көп көргендіктен қазір қай адам жарып жатырмын десе де, мен мүлдем қызықтырмайды, мен фокусым тек қана өзімде. Сол үшін сізде де басқа адамдар сізді қызықтыруы мүмкін, мынау бітіп кетті, мен әлі осындаймын деп өзіңізді салыстырмаңыз. Ол адамның артында, жылтырағанның артында қандай былықтар жатқанын сіз білмейсіз. Сол үшін де фокусты тек өзіңіздің істеп жатқан іске қойып, өз жолыңызбен ғана жүріңіз. Өзіңіздің 1 жыл бұрынғы версияңызбен ғана салыстырыңыз, басқа біреумен емес. Мен де өзімді тек қана солай салыстырамын. Мен 5 жыл бұрын қандай едім, қазір қандаймын. Ол жақта фотомды қарасам, мүлдем не личная границасы жоқ, не басқа жоқ, не анау жоқ. Прям өте сондай прям қыз болғанда, оның бар жоғы білінбейді вообще, оның пікірі вообще еленбейді. Ал қазіргі өзіме қарайтын болсам, өте үлкен рост бар. Сол үшін де өзіңізді тек өзіңіздің бұрынғы версияңызбен салыстырыңыз. Одан кейін тағы да бір момент болуы мүмкін. Сіз қазір қателесесіз. Қателескен моментте тоже сынып қалуға болмайды, себебі ол қателіктер сізді шыңдау үшін келінген. Сіз қателесесіз, и бір моментте сіз атасыз бум болып. Потому что сіз уже қаншама рет қателесіп, қалай жасамау керектігін түсіндіңіз. И оның бәрі сізге накопленный эффект болады да, и жиналып келіп бір моментте бум атасыз. Мен де мысалы үшін
4 жыл бойы мүлдем жолым болған жоқ. Мен сол кезде Құдайға наразы болатынмын. Неге мен ғана болмаймын, неге басқаның бәрінде күшті, мен ғана жолым болмайды деген сияқты өзімнің наразылығымды айтып бастадым да. Бірақ мен дәл қазір мен көп адамдарға консультация беремін ғой, олар келіп маған өзінің жаңағыдай қатесін айтады, жылайды деген сияқты. Мен сол кезде оны толықтай түсініп тұрамын да, потому что мен оның қателерінің бәрінен өзім өткем. Осы қателіктерді жасау арқылы мен қазір қателеспей тез жетудің жолын таптым да. Если сіз қателеспейтін болсаңыз, онда осы жақтан қорқу керек. Мен сізге айтатын едім. Если қателесіп жатсаңыз, сіз 5 жылда жететін жетістікті 1 жылда жететіндей эффект алып жатсыз. Алла сізге сондай потенциал беріп жатыр. Осыған байланысты мен мына жаққа қазір бір шағын фотома, видеома сондай қойып қоямын. Өте күшті бір мысал көріп қалдым. Соны көріп шықсаңыздар тоже түсінесіздер деп ойлаймын. If somebody hurts you, I wonder if I by my hands. Сондықтан да бұл жақта айтқым келетіні, қателесуден қорықпаңыз. Сіз накопленный эффект жинап жатсыз 1 жылда бум етіп жарып кетуге. Қателеспей жасап жолыңыз болса, тоже жақсы деген сияқты ғой. Енді көп жағдайда адамдардың өзінің кішкентай кезден қалыптасқан установкаларына байланысты. Кейбір адамдар, мысалы, оннан 2 адамдар бәрі де қателеспей оңай жетуі мүмкін. Потому что мама папасы бай болды, ол өте сондай успехті көріп өсті, ол қиналған жоқ кішкентай кезінде деген сияқты. Сондай моменттер болуы мүмкін да. Ал көп жағдайда 10-ның 8-і ол қателесу арқылы өте күшті успехтарға жетеді. Жалпы біз тарихты қарайтын болсақ та, мысалы, Джек Ма деген сияқты болады ғой, Facebook основателі өте көп қателесіп, одан кейін барып қана әлемдік компания құрған деген сияқты. Енді бізде келесі соңғы тақырып ақша жинау деген. Сіздің жасап жатқан ісіңіз бар болатын болса, ал если жасап жатқан ісіңіз жоқ болатын болса, сізге өте көп тестировать ету керек. Сізге не нәрсе ұнайды, немесе дәл қазір рынокта не хит болып жатыр, нені мен алып кете аламын. Өзіңізді өте көп саладан сынай беріңіз. Сіз өз жолыңызды тауып кетесіз. Ал егер жасап жатқан ісіңіз болатын болса, соны дальше баса беріңіз. Бір точкаға баса берсеңіз, ол жақтан бір нәрсе шығады по-любому ше. Ақша жинауды неден бастау керек? Біз былай ойлаймыз да, мен бір кәсіп жасаймын, бір айда маған 20 миллион теңге түседі, мен бірден машина аламын деген сияқты. Но ондай жоқ. Сіз дәл қазір қолыңызда 100 теңге бар ма, 100 мың теңге бар ма, 1000 теңге бар ма, дәл содан бастауыңыз керек ақша жинауды. Одан кейін ақшаны тартады деген бар да. Мен мысалы үшін машинама ақша жинаған кезде мен 2,5 миллион теңгені 1 жыл бойы жинадым. 1 жыл бойы 100 мың теңгеден, 200 мыңнан, 300 мыңнан қанша бар, соны сала бердім да. 1 жыл бойы мен солай 2,5 миллион теңге жинадым. Одан кейін қалған 6 айда мен машинаның қалған 12,5 миллион теңгесін жинап тастадым. Былай қарасаң мүмкін емес қой. Біз ойлаймыз да, дәл қазір мен 100 мың теңге салсам, значит маған дофига ай керек, мен 100 мың теңге салып отырып машина алу үшін деген сияқты. Но ол олай жұмыс жасамайды. Яғни сіз 1 жылда 2-3 миллион теңге жинауыңыз мүмкін, ал қалған 1 жылда 10-15 миллион теңге бірден, 20-30 миллион теңге бірден жинап алуыңыз мүмкін. Яғни мен айтқым келгені. Бізде бүгінгі сабақ жалпы осы тақырыптар бойынша болды. Егер сіздерге түсінбеген сұрақтар болса, немесе осы сабақ бойынша тағы да сұрақтар болатын болса, немесе қай тақырып қызық, соны комментарийге жазатын болсаңыз, мен келесі сабақтарда сол тақырыпта түсіретін боламын. Жалпы бұл менің жастар бағытында, дамыту бағытында жасап жатқан қоғамдық проектім. Бұл менің алғашқы видеом, сол үшін кейбір нәрсе түсінікті болмай қалуы мүмкін деген сияқты. Сол үшін де сіздер өз пікірлеріңізді жазыңыздар, мен міндетті түрде соларды елеп ескеріп, келесі сабақтарды сондай деңгейде, сондай тақырыпта түсіретін боламын. Бәріңізге рахмет, сәттілік. 2026 жылы өте бақытты, бай адамдар болыңыздар, сау болыңыздар.